Сәлеметсіздер ме, балалар? Математика пәнінен симметриялы және симметриялы емес жазық фигуралар тақырыбы бойынша сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі сабақта симметриялы фигуралардың не екенін білетін боласыңдар. Балалар, симметрия деген сөз сендерге таныс па? Иә, бұл ұғыммен екінші сыныптан бастап таныссыңдар. Симметрия дегеніміз қандай да бір заттың екі жағының тепе-теңдігі, сәйкестігі. Ендеше жұмбақ шешіп көрейік. Көктемде көктеп шығады талға, күзде сарғайып түседі жерге. Бұл не? Дұрыс айтасыңдар, шешуі жапырақ. Келесі жұмбағымыз. Гүлден гүлге қонады арай емес, ақ сары боп бау-бақшаға сән береді. Иә, дұрыс жауабы көбелек екен. Бұл суреттер симметрия бола алады, яғни беттесе алады. Ал енді осы симметриялық бейнелеудің ең оңай жолы қағазды бүктеу арқылы жасап көрейік. Парақты бүктеп алып, жарты көбелектің суретін салып, оның үстінен бастырып қию арқылы бүтін көбелекті шығарамыз. Сол сияқты жапырақты да осылай салып шығуға болады. Міне, екі жағы бірдей тең, яғни симметриялы көбелек шықты. Енді оқулығымыздағы 33-ші беттегі бірінші тапсырмаға назар аударайық. Балалар, нені көріп тұрмыз? Дұрыс айтасыңдар, бұл қазақтың киіз үйі. Ежелден қазақ халқы өзінің үйі мен киімін әр түрлі ою өрнектермен сәндеген. Ал енді ою өрнектерге назар аударайық. Ою өрнектерден қандай геометриялық пішінді көріп тұрсыңдар? Иә, тік төрт бұрышпен шаршыға ұқсайды. Егер әр суретті тең екіге бөлсек, онда әр бөлігі туралы не айтуға болады? Әр бөлігі бөлінген бөліктің тең жартысын құрайды. Енді практикалық жұмысқа кезек берейік. Қағаздан қиып алынған дөңгелек, шаршы және тік төрт бұрышты тең екі бөлікке бүкте. Ал олардың жарты бөліктері туралы не айтуға болады? Бұлар симметриялы фигуралар. Бүктеу сызығы фигураны тең екі бөлікке бөледі. Есіңде сақта, егер түзу сызық фигураны тең екі бөлікке бөлсе, бұл фигура түзуге қатысты симметриялы деп аталады. Фигураны тең бөліктерге бөлетін түзу симметрия осі деп аталады. Екінші тапсырмаға назар аударайық. Симметриялы фигураларды ата. Кез келген фигураны алып, бүктеу арқылы олардың симметриялық осін табайық. Жарайсыңдар, фигуралардың дәл ортасы, бүктеу сызығы симметрия осі болып табылады екен. Балалар, 34-ші беттегі 3-ші тапсырмада симметриялы фигураларды өзіміз аяқтап салуға тапсырма берген екен. Тапсырманы орындау үшін қолымызға сызғыш, қалам және циркуль қажет. Есептің А нұсқасында берілген тапсырмадан қандай фигураны шығарып алуға болады? Дұрыс айтасыңдар, тік төрт бұрыш шығады екен. А нұсқасынан үш бұрыш, Б нұсқасынан аяқтау арқылы дөңгелекті шығарып аламыз.
Ал енді 4-ші тапсырмадағы шартты есепке қарайық. Ою өрнек жасау үшін 9 метрлік 5 бума тоқыма бау және тағы 20 метр тоқыма бау сатып алынды. Барлығы қанша метр тоқыма бау сатып алынды? Есепте не белгілі? Дұрыс, тоқыма баулардың ұзындықтары белгілі. Есептің шешімі неше амалмен орындалуы мүмкін? Әрине, екі амалмен орындалатын есеп. Алдымен есепке шарт құрайық. Сатып алды 9 метр 5 бума тоқыма бау, тағы 20 метр тоқыма бау. Қанша метр тоқыма бау сатып алынды? Шешуі. 9 көбейту 5, қосу 20, тең 65. Жауабы барлығы 65 метр тоқыма бау сатып алынды. Балалар, есептің ә, б нұсқалары да осы есепке ұқсас. Оқулығымыздағы 6-шы тапсырмадағы зерттеу жұмысына назар аударайық. Симметриялы заттарды ата. Парақты дәл ортасынан бүкте. Симметриялы суретті қиып ал. Дайын фигураларды алып, ортасынан бүктеңдер. Қай фигураны алмасақ та, бүктегенде сәйкес келеді. Қалай ойлайсыздар? Бұл барлық фигураларға тән қасиет пе? Дұрыс айтасыңдар, барлық фигураға тән қасиет емес. Бүктеген кезде екеуі біріне бірі сәйкес келетін және келмейтін де фигуралар бар. Бүктеген кезде біріне бірі сәйкес келетін фигуралар симметриялы деп аталады. Симметриялы фигуралар ортасынан бөлгенде бір-біріне симметриялы екі жарты бөліктен тұрады. Сонымен балалар, бүгінгі сабағымызда симметриялы фигуралар туралы білдік. Сабақ аяқталды. Сау болыңыздар!